Еліміздегі мемлекеттік емес ұйымдар мемлекеттік органдармен электронды түрде хат алмасады. Бұған отандық документолог қызметі негіз болды. Құжат алмасудың бірыңғай электронды жүйесін алғашқылардың бірі болып Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы пайдаланды. Нәтижесінде пошталық шығындар 39%-ке азайған. Электронды түрде құжат айналымына қол жеткізу үлкен еңбектің жемісі. Документолог компаниясының мамандары ақпараттық қауіпсіздікке жіті мән берген. Жыл басынан бері Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасына жаңа жүйеде түскен құжаттардың 60%-ы мемлекеттік органдардан келген. Біз осы жаңа документолог жүйесімен жұмыс істеп жатқанымызға жарты жыл болды. Біздің жұмыс үшін өте пайдалы, тиімді. Құжаттарды электронды түрінде қол қойылады. Бір кабинеттен екінші кабинетке жүгіріп жүрмейміз. Уақытымызды өте тиімді әрі қолайлы пайдаланамыз. Маусым айынан бастап өңірлердегі 17 филиалда да жаңа жүйе іске қосылды. Бастысы квазимемлекеттік сектор өкілдері электронды түрде хат алмасудың тиімділігін байқаған. С госорганами мы переписываемся ежедневно. По итогам первого полугодия у нас... Мемлекеттік органдармен жиі хат алмасамыз. Мысалы, пошта шығындары 39%-ке, ресми бланктар шығыны 40%-ке азайды. Сондай-ақ, құжатты тіркеу мерзімі де қысқарды. Ал құжаттарды электронды түрде жолдаудың арқасында оларды жоғалтып алу қаупі едәуір төмендеді. Ақпарат және коммуникациялар министрлігі қолдаған жүйе электронды үкімет арқылы жүзеге асты. Жүйеге қосылу бойынша деректерді документолог.кз сайтынан алуға болады. Мерей Мұратханқызы, Жандос Питабаров, Хабар 24.